28 маусым бак қызметкерлері күніне орай мерекелік марапаттау рәсімі жалғасуда. Мемлекет пен қоғамның арасына алтын көпір болып қашанда қайнаған тіршілік ортасына жүретін журналистер қауымын Тараз қаласының әкімі құттықтады. Аймақ журналистерінің басын қосып атаулы күнді алғысқа табысталған сәттен келесі бейне материалды көріңіздер. Мереке күніне орай қаланың қоғамдық саяси, әлеуметтік экономикалық және мәдени өміріндегі жаңалықтарды, жақсы істерді көпшілікке жеткізіп, түрлі мәселелерді шешу жолында белсене қалам тартқаны. Сондай-ақ жоғары кәсібилігі, шыншылдығы үшін журналистерге әкім арнайы тілек білдірді. Мынау билік пен халықтың арасында алтын көпірдің қызметін атқарып отырсыздар. Үлкен жұмыс істеп отырғандарыңыз. Бүгінгі таңда қала аумағында алыс емес бұқаралық ақпарат құралдары тіркелген екен, оның ішінде мерзімді басылымдардың саны 31, телеарна саны 3, ақпараттық агенттіктердің саны 31. Осылардың әрқайсысы қала тұрғынына, сол кісілердің жүрегіне өзінің жолын салды деп айтуға болады. Еңбегі сіңген семсер тілді журналистер мен бақ өкілдері қала әкімінің қолынан құрмет грамотасы мен алғыс хаттар алды. Бұл тізбекте аймақтың басты айнасы Жамбыл телеарнасының қызметкерлері де бар. Атап айтқанда Нүкте хабарының жүргізушісі Шерхан Дәкен және арнаның шаруашылық жөніндегі жауапты маманы Бақтияр Түстікбаев. Жамбыл телеарнасымен осы қала әкімдігінің бірлескен жобасы бар, Нүкте деген бағдарламасы, ол бағдарламаны мен тізгіншісімін. Әр айдың соңында қаладағы атқарылып жатқан жұмыстарды қала басшысы осы Бақшан Әбілбекұлымен бірге тікелей эфирде талқылап, сан сауалға жауап береміз. Енді журналистердің жалпы еңбегі еленіп жатқанына шын қуаныштымын, әріптестерімді құттықтаймын. Аймақтың басты арнасы Жамбыл телеарнасында шаруашылық қызмет етемін. Еңбек өтіліміз 10 жылға жуық. Мына бүгін бұқаралық ақпарат құралдарының төл мерекесіне қарай қала әкімі алғыс хатпен марапаттап жатыр. Шын жүректен рахмет айтамын. Кәсіби мерекеде зор денсаулық пен жемісті еңбек тілеген қала әкімі мен ардагер журналистер жас буын өкілдеріне кеңестерін айтып, талмай еңбек ету керектігін жеткізді. Назерке Тазабаева, Сұлжан Шымкент, Айқын ақпарат.